Екібастұз қаласында әлеуметтік тұру жобасы шеңберінде ниет санатына жататын жастар үшін семинар ұйымдастырылды. Нөмірі 23 орта мектепте өткізілген шара барысында ұйымдастырушылар жастардың құқықтық, қаржылық, цифрлық сауаттылықтарын арттыруға күш салды. Біздер Павлодар облысының ақпарат және қоғамдық даму басқармасының қолдауымен 23 мектепке келіп отырмыз. Тренингіміз аты «Нит жастар». Бәріміз білеміз, Павлодар облысына 7000-нан астам нит жастарымыз бар. Олар жұмыс жасамайтын, немесе өздігінен жұмыс жасайтын, бас бостандығынан айырылған жерлерден шыққан жас азаматтарымыз, қыздарымыз. Сонымен қатар қиын өмірлік жағдайда қалған балаларымыз, жасөспірімдеріміз нит категориясына жатады. Бүгін осы 23 мектепте Екібастұз қаласында 6 аудиторияда ақпараттық, қаржылық және заңдық кеңестер жөнінде тренингтер өткізіп жатырмыз. Тренингтердің басты мақсаты жаңағы жастарымыздың өздерін қалай қорғау керек сот органдарында, қаржатымызды қалай дұрыс қолдану керек, сонымен қатар IT технологияларды кеңінен қолдану, таратылу мәселелерін қарастырады. Басты мақсат жастарымызды жаңағыдай ынталандыру, әлеуеттерін арттыру, сонымен қатар шабыттарын ояту. Жаңағыдай нит категориясынан шығарғымыз келсе, біз жастарымызбен жоспарлы түрде кезең-кезеңмен жұмыс жасауымыз керек. Жоспар бойынша барлық Павлодар облысынан 1000 жас жігіттер мен қыздар осы жобаға тартылуы тиіс. Және олар осы семинарлардың арқасында өз жолдарын табады деп күтілуде. Сонымен бірге ұйымдастырушылар осылардың ішінен 20-сын іріктеп, олардың таңдаған бағыттары бойынша көмектесіп жұмысқа тұрғызуға қол ұшын береді. Бұл жобаға Екібастұздық 200-ге тарта жастар қатысуда. Егер сіз 29 жасқа дейінгі жұмыссыз жастар қатарына жатсаңыз және өзіңіздің құқықтық, қаржылық, цифрлық сауаттылығыңызды көтергіңіз келсе, жастар бастамаларын дамыту орталығынан кеңес ала аласыздар. Біздің мекен жайымыз Павлодарская көшесі 10.